Армардах Хагаен, Казлорда Телернасында, күндізгі жаңалықтар. Тікелей эфир тізгінде мен Эльмира Қайназар, Суырдағы аудармада Айткөл Садықова. Ағордада Италия, Ресей, Түркменстан және Өзбекстан Республикасының елшілері Қазақстан басшысына сенім грамотасын табыс етті. Мемлекет басшысы олардың қызметі еліміз үшін маңызды оқиғаларға толы кезеңде басталғалы тұрғанын айтты. Сондықтан елшіліктер екі тараптық қатынасты дамытуға тың серпін береріне сенім білдірді. Елдестірмек елшіден. Дипломатиялық миссиясына жаңадан кіріскен төрт елші де мемлекет аралық байланысты одан әрі тереңдетуге ниетті. Төртеуі де өз елдерінің Қазақстанмен арадағы алыс-берісін арттыруға құлшынып отыр. Қазаққа да олардан керегі достық ниет, еркін сауда-саттық. Біз сауда-саттық көлемін ұлғайтып, өндірісті өркендету үшін тиімді инвестиция әкелуге мүдделіміз. 2017 жылы Қазақстан бизнес жүргізу жеңілдігі рейтингі бойынша 190 елдің арасында 36 орынға ие болды. Экспо 2017 көрмесі барысында жасыл технологияларды дамыту жөнінде халықаралық орталығы мен IT стартаптардың халықаралық технопаркі құрылды. Астана халықаралық қаржы орталығының қызметін жандандыру Қазақстанның басты басымдықтарының бірі. Осыған орай сіздерді қаржы орталығын дамытуға атсалысып, оның игілігіне көруге шақырамыз. Қазақстан сыртқы саясаттағы бұған дейінгі ұстанымынан айнымақ емес. Бейбітшілікті нығайту, қауіпсіздікті күшейту қашанда күн тәртібінде. Сондықтан бітімгершілік елшілер ескеріп жүрер басты мәселе болуы тиіс. Сіздердің дипломатиялық қызметтеріңіз мазмұнды әрі маңызды оқиғаларға толы кезеңдерге болғалы тұр. Қазақстан халықаралық байланыстарын дамыту түсу үшін көп жақты сыртқы саяси бағытын жалғастыра беретін болады. Біз бейбітшілік пен қауіпсіздікті халықаралық құқық негізінде нығайтуды көздейтін іс-әрекеттерді қолдаймыз. Бұған Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелі ретінде атқарып келе жатқан жұмыстарының нәтижесі дәлел. Төрт елдің әлеуеті әрқилы болғанмен, оларды Қазақстанмен байланыстыратын себеп көп. Мәселен, Италия еліміздің экономикасына қаржы құйып отырған ірі инвесторлардың бірі. Ресеймен арадағы қатынас мемлекет аралық байланыстың эталоны іспетті. Ал Өзбекстан, Түркменстан елдерімен сан ғасырлық мәдениет, дәстүрлер сабақтастығы жалғап тұр. За короткий промежуток времени қысқа ғана уақытта Қазақстан мен Өзбекстан қарым-қатынасының жаңа парағы ашылды деуге болады. Тек өткен жылдың өзінде жоғары деңгейде 6 кездесу, министрліктер мен ведомстволар деңгейінде 20-дан астам кездесулер өткізіліпті. Өзбекстанның Қазақстандағы күндер аясында тағы да 200-ден астам шара өтпекші. Сондай-ақ Алматы мен Ташкент арасында жаңа автобус бағыты ашылып жатыр. Таяу арада Қазақстанда Астана экономикалық форумы, дін көшбасшыларының съезі, дүниежүзілік ислам форумы өтпекші. Президент осы шаралардан төрт елдің тыс қалмасына сенім білдірді. Мәжіліс депутаттары пленарлық отырыста елбасының бес әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру мақсатында 2018-2020 жылдарға арналған республикалық бюджетке түзетулер енгізу жөніндегі заң жобасын жұмысқа алды. Отырыстың басты сұрағы валюталық реттеу туралы заң жобасы. Құжатты депутаттар қарап, бірінші оқылымда мақұлдады. Енді Ұлттық банктің теңдесіз өкілеттік беріліп, қадағалау құзыреті күшейтіледі. Құжат күшіне енсе, еліміздегі шетелдік компаниялар есеп айырысуды ұлттық валютада жүргізуге міндеттеледі. Бұл бастамалар ірі қаржылық операцияларға ғана қатысты. Сондықтан қарапайым жұртқа кесірі тимейді, дейді мамандар. Заңның азаматтар үшін, бизнес үшін және экспортпен, импортпен айналысатындар үшін маңызы зор. Сондықтан оны талқылау кезінде депутат тарапынан қызығушылық жоғары болып, көптеген сұрақтар қойылды. Президенттің биылғы жолдауында нашар кредиттерден банктерді тазартудан бастап, банктердің экономикалық жауапкершілігін және акционерлердің капиталдың шығаруын ауыр қылмысқа теңестіру сияқты шараларға дейін қаржы секторын қайта жүктеу туралы нақты тапсырмалар берілген. Осы заң жобасында көзделген шараларды президенттің тапсырмасын орындау үшін барынша толық шаралар болып табыла ма? То, что касается сейчас тех поручений, связанных с ограничением вывода капитала. Капиталды сыртқа кетуге шектеу қою, банктегі лауазым тұлғалардың жауапкершілігін арттыру, ақшаны елден шығаруды тоқтату секілді тапсырмалар осы заң жобасында қарастырылған. Міндеттерді осылайша орындауға дайынбыз.
Бүгін халықаралық авиация және ғарышкерлер күні. Атаулы датаның аймағымыз үшін орны айрықша. Себебі осыдан 57 жыл бұрын адамзат баласы алғаш рет жер кіндігі Байқоңырдан зеңгір көкке аттанған еді. Бүгінде ғарышты игеру өркенетті әлемнің басты мәселесіне айналғаны анық. Бұл сала жер шарындағы экономикалық дамудың адамзатқа қажетті түрлі игіліктерді жүзеге асырудың маңызды тетігі десек артық айтқандық емес. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Дәл бүгін 12-ші сәуір күні дәлірек айтсақ осыдан 57 жыл бұрын Кеңес одағының батыр Юрий Гагарин адамзат үшін беймәлім ғарыш кеңістігіне көтерілді. Восток кемесімен ғарышқа аттанған ол жұмыр жерді 1 сағат 48 минут бойы ғарыштан бақылап, тарихта тұңғыш рет орбитаны айналып шықты. Міне осы елеулі оқиға қазақ жерінен, яғни Байқоңырдан бастау алды. Я Заря один. Как слышите меня? Буду вам транслировать команды. Прием. Заря-1, я Кедр. Вас понял. Немало сходное положение. Занял. Поэтому несколько задержал с ответом. Прием. Люч на 12. Люч на 12. Есть 12. Зажигание. Желаю вам доброго полета. Я Заря-1. Мы сейчас желаем вам доброго полета. Все нормально. Гагариннің осы сапарынан кейін 600-ге жуық ғарышкер аспанда болыпты. 10 мыңға тарта зымыран көкке зулаған. Алайда Юрий Гагариннің есімі 6 құрлыққа тарап, шартарапты мойындатты. Себебі ол ғарыш кеңістігінде болған тұңғыш адамзат баласы. Оның есімі тарих бетінде алтын әріптермен жазулы. 20 адам дайындалды. Ең бірінші енді физикалық, психологиялық дайындығы, ғылыми әлеуеті барлығы қарастырылады ғой енді ондай жағдайда. Мінекей сол кезде 20 адам тағайындалды. Сол 20-ның алдыңғы екеуінде тұрған жаңағы кім Гагарин менен Титов тұрған. Таңдау Гагаринге түсті. Байқоңыр одан кейін де ғарыш кеңістігін игеруде көптеген жаңашыл бастамалардың старттық орнына айналды. Байқоңырдан күннің, айдың, шолпанның алғашқы жасанды серіктері, түрлі ғарыш кемелері ұшырылды. Ал қазақ тарихында ғарышқа алғаш рет 1991 жылдың 2 қазанында Тоқтар Әубәкіров көтерілді. Тұңғыш ғарышкеріміз аспан әлеміне 7 күн 22 сағат 13 минутын өткізіп, миссиясын сәтті орындады. Мұнан соң ғажайып әлем ғаламатын көру мүмкіндігі Талғат Мұсабаев, Айдын Айымбетовтей арда азаматтарға бұйырды. Абай Нұрлыбек 5 жаста, талапты бала болашақта әлемді әуеден тамашылайтын ғарышкер болғысы келеді. Зерек бүлдіршін күн жүйесіндегі барлық қаламшарды жатқа біледі. Қазақстанның ғарышкерлері ең бірінші ұшқан Тоқтар Әубәкіров, екінші ұшқан Айдын Айымбетов, Талғат Мұсабаев, үшінші ұшқан Айдын Айымбетов ғарышкер болғын келеді. Тұңғыш космонавт Гагариннен кейін аспан әлемін меңгеретін ғарышкер болу арманы талай қазақ баласының көкірегінде сайраған айқын. Тоқтар, Талғат, Айдындар сол балауса арманы ақиқатқа айналған аңыз адамдар, тау тұлғалар. Ал бүгінгінің бүлдіршіні қазақ ғарышкерлерінде жұлдыздар әлемін бағындырсам деп армандайды. Балғын тілек орындалса, космонавтика тарихында 3 қазақ ғарышкерінің саны арта түсері сөзсіз. Шолпан Исабекова, Алпан Сәшірбеков, Қанат Маханбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында мұнай ұрлығына қатысты қылмыстық іс бойынша сот отырысы жалғасуда. Бүгінге дейін 21 сотталушыдан түгел жауап алынды. Ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, оған жетекшілік етті деп айып тағылып отырғандардың бірі Кенжетай Басығараев. Сотталушы тағылған айыптардың ешқайсысымен келіспейді, мойындамайтынын айтып отыр. Айыптау актісіндегі ұялы телефонға жазылған әңгімелердің мазмұны қатысты да тіс жарған жоқ. Өзіңізді кінәлімін деп есептейсіз бе? Жоқ, есептемеймін. Ал сотталушы Дәрбаев КАИ сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің аумағында ешкімнің рұқсатынсыз 5 жерасты цистернасын көмгенін жасырмайды. Оларға мұнай қалдықтарын құйған көрінеді. Тергеу нұсқасы бойынша дәл осы дыстарда ұрланған мұнай сақталған. 5 бөшкіні жердің астына көмгенін біраз, себебі ол 5 бөшкіні
сыртын стекловата басқа да бір электропроводпен незгарающий жаңағы қаптап жылтып отырудың орнына мен альтернативті сондай вариант өзім ойлап жердің астына көмдім. Сотталушылардың ең үлкені 52-де болса, кішісі 32 жаста. Өзін ең жасымын деп таныстырған Абдулаев соттың әділ шешім шығаратына үміттеніп отырғанын жеткізді. Ол өзінің Жыландығыр кен орнына және оңтүстік Қазақстан облысындағы шағын мұнай өңдеу зауытына көлік жүргізуші ретінде барғанын айтады. Бір күні маған Ибрагим, саған қалайын тауып қойдым. Клиент бар, Жыландығыр деген кен орынға жалдағысы келіп тұр, бір жігіт деп маған. Сол кезде барып микроауылға бардым, микроауылда памятниктің астына. Сол жерде мен көшек қойып таныстым. Сонымен менің автокөлігім жалдап, 70 мың теңгеге жалдандым. Бензинім бәрін құйып берді. Ашық сот отырысында сөз кезегі КАИС сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры сотталушы Ілияс Алдоңғаровқа келді. Ол қылмыс жасамағанын айтып, өз мекемесіне тиесілі база аумағында тіпті жерасты цистерналары жасырылғанын білмейтінін мәлімдеді. Көшекбаевпен мен өмірі таныс емеспін. Қалған жігіттерді мысалы Байметті танымаймын, Баянды да танымаймын. Қылмысқа ешқандай қатысым жоқ. Басқара қатысы қандай, КАИС сервиге сізге қатысы қандай? Басқарайыпты өткенде тергеуде айтқан әрі жізден болады. Орынбасарым әрі кеңесші дейді олайша енді. Сондай қасыма алғаным рас. Ақылдасам не істесем де осы кісіден сұраймын. Жалпы бүгінге дейін 90 куәгер мен 21 сотталушыдан жауап алынды. Енді осы іс бойынша тараптар сөз жарыстырады. Әр тарап өз уәжін айтып, дәйектерін келтіруге барын салмақ. Негізі сот залындағы 21 адамға ұрлық, құбырларды қасақана зақымдау, мұнай өнімдерінің шығарылу заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, лауазымдық өкілеттікті теріс пайдалану, қылмыстық ұйым құру және оларға басшылық ету, қару, оқ дәрілерді заңсыз алып жүру сынды айыптар тағылуда. Мөлдір Құлмырзаева, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Осы процестен соң кеңсе меңгерушісі үш айдың қорытындысын жариялады. Жалпы жыл басынан бері облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына 36 адамға қатысты 11 қылмыстық іс түскен. Соның ішінде кісі өлтіру дерегі бойынша қылмыстық істер көбейген. Былтыр мен салыстырғанымыздан көбейіп тұрған адам өлтіру. Азғындық жолға, кәмелетке толмаған балдар азғындық жолға түсіру сол көбейіп тұр. Адам өлтіру бабы бойынша 5 іс түскен. 121 бабының 3-4 бөлігі нәсіп құмарлық сипатындағы күш қолдану 1 іс түскен. 124 бабының 3 бөлігі бойынша жас балаларды азғындық жолға түсіру 2 іс түскен. 2017 жылы ондай түспеген бұл бап бойынша. Медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шараларын қолдану туралы 2 адам қатысты 2 іс түскен. Былтыр 2017 жылының 3 айында 1 іс түскен ондай. Орталық Сырдария Ахмешт имандылық үйінде имамдарға арналған 3 күндік семинар өтті. Басты мақсат дін жолында жүрген қызметшілердің біліктілігін көтеру, уақыт талабына сай әлеуметтік желіде жүйеліде нәтижелі жұмыс жасауға үйрету, жамағаттан түсетін сұрақтардың барлығына жауап бере алатын деңгейде болуға машықтандыру. Бұдан бөлек және бір жаңалық орталық мешітте жуық арада діни кітапхана, Құран жаттау орталығы ашылатын болады. Әннің де естісі бар, есері бар дегенде діннің де түрлі теріс тармағы бар. Ұғынған ұтады, ұғына алмай бойлаған батады. Сондықтан имамның сауаты бұл тұрғыда солқылдақ болмауы тиіс. Себебі жүректерге ізгілік нұрын себетін молдалар мүлт кетсе, дінге деген сенімде теріс кетеді. Яки жамағатпен жүздесуде де, әлеуметтік желіде де дін қызметшілері білікті болуы тиіс. Бұл жұмас қағида деді бас имам. Имамдарымыз мынау бақ өкілдерін және әлеуметтік желілерді тиімді пайдалана білу, сонымен қатар қазіргі талап мақала жаза білу, соның әдістерін үйрету. Сүйінші жаңалық, орталық мешітте алдағы уақытта діни кітапхана мен Құран жаттау орталығы ашылатын болды. Ақмешіт орталық мешітінің астынан үлкен діни облыстық кітапхана ашу жоспарымызда бар, құдай қаласа оған кірісіп жатырмыз. Сонымен қатар үлкен Құран жаттау орталығын ашып жатырмыз, 2 қариды алдырып жатырмыз. Шеңбері шексіз дінде кәсіби шеберлікпен әрбір ақпарды сүзгіден өткізе алатын сауат керек. Мұнсыз болмайды. Мұңсыз отыра алмайсың бүгінде. Шебурдей шулаған түрлі теріс топтар көп. Қоғамда болып жатқан кейбір деструктивті ағымдардың біздегі мынау соттың шешімімен шыққан экстремистік, террористік негіз болып танылған діни жаңағы қозғалыстардың әртүрлі солардың жалпы
сұрамдары, жалпы саясаты сол туралы біздің мешіттің имамдарына түсіндіріліп осындай семинар жүргізіледі. Имамның имани келбеті мен сөз саптау сауаты, қойылған сауалға қайтарар дұрыс жауабы, уағызды оқу мақамы, бәрі-бәрі семинарға арқау болған мәселелер. Құқық қорғаушылар былтыр интернетте теріс ағымды насихаттаған 24 жерлесімізге қатысты әкімшілік іс қозғалғанын айтты. 35 адам арнайы есепке алыныпты. Уағыз оқудағы мақамға қатысты да сауал бар. Мәселен, бір мазхабтағыларын оқу тәсілі екі бөлек. Шетелдегі имамдар айбармен, қаһармен оқуға машықтанған, ал бізде сабырмен, жылы шыраймен жеткізіледі. Себебі ұлт менталитетімен, ондағы әлеуметтік ахуал екі бөлек. Еліктеудің қажеті жоқ. Қазақтың дәстүрінің өзі саф. Салт-дәстүріміздің діңгегі асыл дінімізден нәрәлі жасақталған. Өне бойы шариғатпен пәлсапаға толы. Рухани тазалыққа құштар, дінге іңкәр бауырларымыз осыны ұғынуы, хәм ұмытпауы тиіс. Айнұр Тұңшпаева, Алпамыс Әшербеков, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жалағаш ауданында мемлекеттік бағдарлама арқылы несие алып, кәсібін өрістетіп отырғандар бар. Бірі мал бордақылап, халыққа сапалы ет ұсынса, енді бірі кондитерлік өніммен қамтамасыз етіп отыр. Аққұма ауылының тұрғыны Нұрболат Әбдіраманов осыдан 5 жыл бұрын мемлекеттік бағдарламамен 3 миллион теңге несие алған болатын. Оған 20 бас сиыр алып, мал басын көбейтті. Кәсіпкерліктің қыр-сырына қаныққан шаруа енді мүйізді ірі қараны асылдандыру бағытында жұмыс істеуде. Қазір 30 бас аналық бар сауын. Былтыр соған асылдандырамыз деп асыл тұқым қалып келдік. Енді бұйырса биыл төлін биыл береді. Кәсіби сондай ақ қолға бие ұстап қымыз саумал дайындайды. Емдік қасиеті мол сусынға сұраныс жоғары. Жалағаш кентіндегі тәтті наубайханасының өнімдері де тұтынушының талғамына сай. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша несие алған кәсібесі күніне 500 бөлке нан пісіреді. Наубайханада сондай ақ оннан жасалатын тәттілердің барлық түрі бар. 4 миллион ақша ауыл шаруашылық банкінен алдық. Оған біраз құрал жабдықтар сатып алдық. Тұтынушыларымыз риза. Халықтың көңілінен шығуға тырысамыз әрқашанда. Сұраныс көп халықтан. Сондықтан біз кеңейтіп, жұмыс түрін көбейткіміз келеді. Затымыздың ассортиментін көбейткіміз келеді. Мұнда 4 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Аспаздар 24 сағат бойы жұмыс істейді. Себебі тәттінің тәттілеріне тапсырыс көп. Әйгерім Қайыпова алдағы уақытта жаңа ғимаратқа көшіп, кәсібінің көкжиегін кеңейтпек. Қазіргі күні нысанның құрылысы аяқталуға жақын. Әкімжан Жолтаев, Исай Шәріпов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданының. Арал ауданында қайық шығаратын цех жұмыс істейді. Бұл бастаманы жергілікті кәсіпкер өзі шебер Жансерік Насанбаев қолға алған. Заманауи үлгідегі технологиямен жасалған балықшы құралы аралда ғана емес, еліміздің өзге өңірлерінде де сұранысқа ие. Елбасының қолдауымен Сарасу жобасының бірінші кезеңі жүзеге асқалы теңіз толып, балық қоры молайды. Сол себепті кезінде елден үдере көшкен балықшылар туған жерге қайта оралып, ата кәсіп балық шаруашылығымен айналыса бастады. Ал аралдық кәсіпкер Жансерік Нысанбаев сол балықшыларға мынадай сапалы қайықтар ұсынып, бүгінде сұранысты толықтай қамтамасыз етіп отыр. Бір қайықты жасауға небәрі 3 күн уақыт кетеді. Бұл заманауи үлгіде жабдықталған шетелдік технологияның арқасы. Шеберлер бұған дейін қайықтың пішінін жасау, желімдеу, бояу жұмыстарының барлығын қолмен істейтін. Ал қазір процестің 50% автоматтандырылған. Алғашында жаңағыдай клеймен қолмен жағатынбыз бәрін. Қолмен қиып, қолмен шашып жаңа. Қазір рахат. Балалар да өзі жаңағы напақасын тауып осы жерден. Материалы жаңағы стеклотикан дейміз, сосын жаңағы клей бар. Қатыратыны бар. Тапсырыс беру үшін өзінің қалаған несімен. Қандай түсте өзі тапсырыс берді солай. Аралдық шеберлер 3 жылдың ішінде 50-ге жуық қайық жасап шығарды. Шикізат Испаниядан келеді. Шыны пластик бұйымнан істелген қайық біріншіден жеңіл әрі қауіпсіз, сондай ақ толқынға төтеп бере алады, суға батпайды. Балықшылар кәсібіне керек құралды бұған дейін Ресейден алдыратын. Енді міне жергілікті жерден шыққан отандық өнімге сұраныс жоғары. Тіпті Атырау, Балқаштан да тапсырыстар түсіп жатыр екен. Балықшылар бұл жерде алатыны. Сосын жаңа көлге арналған қайық бар. Бір күн құямыз, екінші күн аламыз, үшінші күні монтаждап дайындап алып кетеді. Сапасы өте жақсы енді. Бәрі мақтаныш сезімін айтып жатыр ғой әйтеуір алған адамдар. Кішкене жаңағы ақша жинала бастаса үлкейткіміз келеді жаңа. Жансерік Нысанбаев бастаған шеберлер сондай ақ тұрмысқа қажетті жиһаздардың барлық түрін жасайды. Бұл кәсіпті бастағалы 9 жылдан асыпты. Бүгінде цехта 8 адам жұмыспен қамтылған. Солардың бірі Сайлау Құбыланов. Арал жиһаз цехында жұмыс істеп жүргеніме 3 жыл болды. Аллаға шүкір әйтеуір уақытысында жалақымызды алып отырмыз. Жақсы жақсы өнімдер шығады біздерден.
бір мебель жасауға бір күнде оқып бітіруге болады. Бізге главный барлығы қамтамасыз етіліп, бүткіл жаңағы материал келіп тұрса. Темірден түйін түйіп, ағаштан ойы ойған ұсталар ең әуелі сапаға ерекше мән береді. Себебі тұтынушылардың талабы да талғамы да жоғары. Шеберлердің басты мақсаты осы үдеден шығу. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда, телеарнасы, Арал ауданынан. Бокстан Шиелі ауданының құрметті азаматы Әбдіманов Шорабаевты еске алуға арналған жасөспірімдер арасындағы республикалық турнир мәресіне жетті. Төрт күнге созылған шаршы алаңдағы шайқаста 15 салмақ дәрежесінде мықтылар анықталды. Еліміздің әр түкпірінен сайдың тасында іріктеліп келген жасөспірімдер додасы биыл 9-шы рет ұйымдастырылса, оның 5-еуі республикалық деңгейде өтіп отыр. Сондықтан бұл турнирге тас түйін дайындалып келгендердің осалы жоқ. Алты жылдан бері бокспен айналысатын Жақсылық Базаров өз салмағында топ жарды. Осы шарсыға жақсы айналып келдім. Төрт күн болды. Бірінші күні Шымкент, екінші күні Жамбыл, Атырау. Одан кейін бүгін Қызылорда. Қызылордан ұтып алдым. Төрт күн болды. Төрт күнде де ұтып алдым. Алты жыл болды қатысып отқаныма. Ағайын үмітін ақтап шықтым деп ойлаймын. Турнир қорытындысында 44-48 50 келі салмақ дәрежелерінде шиелілік өрендер алтыннан алқа тағынса, 42 және 46 келі салмақта ақтөбелік жасөспірімдерге теңгелер ешкім болмады. 57, 60, 63 және 75 келі салмақта қызылордалықтар топ жарып жеңіс тұғырынан көрінді. 70 пен 80 келіде шығыстық өрендер қос алтынды олжалады. Ал 52 келіде жамбылдық, 60 келіде алматылық, 80 келіден жоғары салмақта оңтүстік боксшының мерейі үстем болды. Жарыста жеңімпаз болу оңайға тиген жоқ. Мен осылар жеңімпаз болдым, әуел Алланың арқасы. Одан соң мен үшін тер төгіп еңбек деген өз жұмыс тастаған жаттықтырушыларым, сосын ата-ананың артқан үміттері маған солай бәрі алғыс айтамын. Әрі алда келе жатқан жарыста жеңімпаз боламын. Құдай қаласа олимпиада әлем чемпиондары маған арманым әлем дарайында қалу. Әбдіманап дүйсенұлының бүгін енді бір жаңғырып жатқан шығар. Иман жолдас болсын ініміз. Дүниеден ертоз да жас болғанменен осы елге көп жақсылық жасады. Енді бүкіл сыр өңірі, оның ішінде мына Шиелі ауданы түгел білет, осы елде өсіп өніп өзінің адал еңбегі маңлай тері өзі халыққа жақын адам қай кезде де сыйлы болады, құрметті болады. Әбдіманап ініміз жастайынан сол еңбекке араласып осы заманның мынау кәсіпкерлігін қолға алып елге көп жақсылық жасады. Жас боксшылардың шеберлігін шыңдаған бәсеке соңында шиелілік Жандос Молдағара турнирдің үздік боксшысы атанды. Сондай ақ бірқатар боксшылар көрермен көзайымы және жеңіске деген жігер үшін номинацияларына ие болды. Асқар Тәжип, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Күндізгі шығарылым реті осындай. Кешкі жаңалықтар эфирге сағат 18-де жағады. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterka.kz-ден Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат Кешені. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгілек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үй мен саунасы да қалыпта, лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 19 түнде 12 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 20 түнде 3 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 21 түнде 4 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 21 түнде 4 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндіз 22 түнде 5 градус жылы.
Сырдарияда ауа температурасы күндіз 23-түнде 6 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз сынап бағанасы 24-түнде 7 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 25-түнде 8 градус жылы. Қызылордада күндіз 23-түнде 6 градус жылы болады. АКШ доллары 330 теңге 88 тиын, евро 409 теңге 53 тиын, Ресей рублі 5 теңге 15 тиын, Қытай юаны 52 теңге 65 тиын.